Сенаторлар жеке орман өсіру үшін жер учаскелерін тек Қазақстан азаматтарына және шетелдік үлесі жоқ Қазақстан Республикасының заңды тұлғаларына беруді ұсынды. Кезекті отырыста депутаттар кейбір заңнамалық актілеріне жер қатынастары мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын екі оқылымда қарады. Осылайша құжатқа түзетулер енгізілгеннен кейін заң жобасы мәжіліске кері қайтарылды. Сенат төрағасының орынбасары Нұрлан Әбдіров заң жобасында сенаторлар тарапынан толық қолдау тапқан өзгерістерді атады. Президентіміздің бастамасымен дайындалып, бүгін қаралған заң жобасының өзекті екені бәрімізге белгілі. Жер халқымыздың ең басты қазынасы, қастерлі тәуелсіздігіміздің белгісі. Осы заң жобасына сәйкес, бұдан былай, шетелдіктерге, азаматтығы жоқ адамдарға, шетелдік заңды тұлғаларға, қандастарға, ауыл шаруашылық мақсатындағы жер учаскелері сатылмайды, әрі жалға берілмейді. Жобада Қазақстан Республикасы заңды тұлғасының мүшесі немесе акционері болып табылатын тұлғаның Қазақстан азаматтығы тоқтатылған жағдайда ауыл шаруашылығы жерлерін иеліктен шығару рәсімі де қарастырылған. Жалпы бұл заң жобасы ең алдымен халқымыздың және мемлекетіміздің мүдделерін қорғайды. Бұдан басқа заң жобасында бұдан бұрын шетелдіктер және шетелдік үлесі бар қазақстандық компаниялар жалға алған ауыл шаруашылығы жерлерін пайдалану мерзімі ұзартылмайтынына және олар пайдалану мерзімі аяқталғанға дейін ғана иелікте болатыны көзделген. Ал қандастар жер учаскесін жер қосалқы шаруашылық, бақ өсіру және саяжай құрылыс үшін ала алады. Ауыл шаруашылығы жерлерін Қазақстан азаматтығын алғаннан кейін ғана жалға алу мүмкіндігі бар. Қазіргі уақытта жалпы ауданы 74.4 мың гектар ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер шетелдік қатысуы бар 7 заңды тұлға жалға алып отыр. Оның ішінде Жамбыл облысында ауыл шаруашылығына арналған ауданы 5.9 мың гектарды бір кәсіпорын, Павлодар облысында ауданы 32.2 мың гектар ауыл шаруашылығына пайдаланатын жер бар бір кәсіпорын, Атырау облысында 1.6 мың гектар жер бір кәсіпорында және Ақмола облысында жалпы алаңы 34.7 мың гектарды құрайтын ауыл шаруашылығы мақсатындағы 4 кәсіпорын бар. Сондай ақ 2 шетелдік компания жұмыс істейді. Бұл Шығыс Қазақстан облысында 14.9 мың гектар алқапта бір кәсіпорын және Жамбыл облысында 3.6 мың гектар алқапта бір кәсіпорын. Еліміздің бас агрономының айтуынша аталған кәсіпорындар жерді мораторий енгізілместен бұрын жалға алған. Шетелдік компаниялар ауыл шаруашылығы жерлерін жалдау мерзімі 2022 жылдан бастап 2025 жылға дейінгі кезеңде аяқталады екен. Одан кейін жерді жалға алу жаңа мерзімі ұзартылмайды. Министр бүгінгі талқыланған заң жобасы шетелдік пайдаланушыларға жерді беруді толық тыйым салуды қарастыратынын айтады.